Қарағандыда 20 мың үй пеш шығады. Арқаның Алтай қысында тонылап жағатын көмірден қаланың экологиялық жағдайы мәз емес. Тығырықтан шығар жол тек көгілдір отынға көшу. Қаланы газдандыру жобасы қалай жүріп жатыр? Биылғы жоспар қандай? Тілшіміз Руслан Нұрланұлы біліп көрді. Әбікен Көшкініп осы үйде 15 жыл бойы тұрады. Арқаның Алтай қысында пеш шығып күл шығарумен әлек болады. Оның үстіне маңайды түгел қара күйе басады екен. Тонналап жағылатын көмірдің де бағасы жыл өткен сайын шарықтап барады. Мынау 110 квадрат үйге маған 7 тонна көмір кетеді. Көмірдің бағасы енді өзіңіздер білесіздер ғой. Көмірдің үстінде отырсақ та ол 22 мың тоннасы. Бағада емес, мәселе тазалықта болып тұр. Енді газбен ол кішкене қымбат шықса да біз оған көнеміз. Көгілдір отынға көшу қаланың экологиялық жағдайын жақсартуға септігін тигізеді. Жеке үйлерге газ тарту жұмыстары 4 жыл бұрын басталған. Осы уақыт аралығында 6 мыңдай үйдің ауласына құбыр жеткізілген. Биылда 2 мыңдай үйге газ тарту жоспарланған. Көгілдір отын тартып пештен арылуды мақсат еткендер алдымен газбен жабдықтаушы мекемеден техникалық шарт алуы тиіс. Ол тек условия алу бізде өте тегін. Кез келген қарапайым абонент кімнің үйінің алдында осындай газ сеттері бар, тегін алады. Ол алу тәртібі қалай? Арызын жазады, үйінің техникалық паспортын көрсетеді, жер актісін көрсетеді. Және өзінің удостоверение личностін көрсетеді. Болды. Газды үйіне әркім өзі тартқызады. Баспананың шаршы метріне байланысты оның да шығыны әрқилы. Ең аз дегенде 600 мың теңгеден басталады. Әлеуметтік осал топтарға жататындарға мемлекет қолдау көрсетеді. 369 мың теңге көлемінде бір реттік әлеуметтік көмек беріледі. Обязательным условием является единственное. Әлеуметтік төлемге өтініш тапсырған жандардың атында ел көлемінде тек жалғыз баспана болуы тиіс. Онда тұратын немесе уақытша тіркелген барлық адам көрсетілуі міндетті. Отбасының шығыны газ тарту кезінде түскен қаржылай салмақ түгел өтініш құжатына жазылуы қажет. Үйгі газ тарту шығыны модернизациялау орталығы арқылы бөліптелу жеңілдігі де қарастырылған. Ал көгілдір отын тарифі қызмет көрсетуші оператордың шығынына қарай айқындалады. Оған газды тасымалдау, тарту жұмыстары және жабдықтау қызметін көрсететін жұмысшылардың жалақысы кіреді. Қазір қалада газдың әр текше метрі 38 теңге тұрады. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зопхар, Қарағанды, 24 кезет.